Если мы сейчас сами все дружно, коллективно не соберемся... Алматының Думан ықшам ауданында бір топ тұрғын мына аумаққа аллея салуды бір жылдан бері айтып келеді. Осы талаппен бүгінде жиналды. Бірақ әкімдік онда саябақ салу қарастырылмаған деген. Меркурград тұрғын үй кешені іргесіндегі телімге автотұрақ салынып жатыр. Тұрғындар өнімізді неге естімейді дейді. Егер мына жерге автотұрақ салынатын болса, нақты құрылыс талаптарына сәйкес үйдің терезесінен 35 метр қашықтықта және мына жерге екі ортаға көгалдандыру жұмыстары жүргізіліп берсе, одан кейін осы Думан ықшам ауданында жалпы тек қана Меркурградтың іші емес, Думан ықшам ауданына үлкен саябақ салып берсе. Өйткені бұл ауданда бірде бір жерде саябақ жоқ. Кеше мысалы қала әкімінің де жоспарына қарап шықтық. Ол жерде Думан ықшам ауданы бойынша бір саябақ салынады, көгалдандырады деген мүлдем бір мәселе көтерілмеген. Дәл осы Думан ықшам ауданында 3 жыл бұрын Бауыржан Байбектің тұсында қазылған көшелер әлі жөнделіп бітпеген. Мұндағы көп көшенің қазіргі кескіні осындай. Жауынды күні батпақ, жай кезде шаң, осындай ой шұқырғы көшені Алматының қай аумағынан да табуға болады. Бір қазылады, бір қайтадан тас төгіп топырағын ала түсінбейді. Бұчыт көшенің бәрі. Адамдар, машиналар түсіп кетті мына жерге деген. Бір топырақ тастай-тастай салған ғой. Анау жаңбыр жауғаны босағаннан кейін машиналар түсіп кетті, адамдар түсіп кетті. Бұл бір ықшам аудандағы мысал. Жол, су, аллея жоғы Алматының шеткі аудандарында әлі шешімін таппаған проблема. Кеше әкім Сағынтаев 2021-2022 жылға қаланы дамыту жоспарын жариялаған. Онда Алматыда саябақ көбейетін айтылған. Бұл 2 жылдың қағаздағы жоспары. Қала жұртынан әкім бұған дейінгі 2 жылда не істеді деп сұрадық. Точная застройка. Она прям мешает городу очень сильно. И, ну, жду, когда начнут бороться с экологией. Нені, 80 қылдырған білем, Альфарабиді. Бай қатты ондай нелерін білмейді екем шындайсы. Қаланы ретте батыр, ретке келтір батыр, үйлердің бәрін жөнге келтіріп, ремонттатып, жолдар жөндетіп батыр. Оның бәрі еңбек қой. Өз басым ештеме байқаған жоқ. Развязкалар көбінесе салынып жатыр ғой, енді көбісі тұрғай тоқтап. Сондықтан көп затор кептерістер болып жатыр. Алматы әкімі журналистерге жауап беруден қашат, ал брифингке сирек шығады. Әкімдік маңына келіп, шағым айтып, көмек сұрағандармен кездесуге орынбасарларын жұмсайды. Бірақ әкім жұмысын насихаттауға бюджеттен миллиондаған ақша жұмсалады. Рас айтамын, Телеграм каналының зерттеуінше әкімдік тендерін ұтқан сайттар негізінен Сағынтаевтың қайда барып не істегенін жазады. Манас Хайыртайұлы, Санат Нұрбеков, Азат Ньюс.